Кавказдағы көшпенділердіңізді. Қарашай Шеркеш Республикасының аумағында біздің бабаларымыздың ол аумақта өмір сүргенін айғақтайтын балбал тастар бар. Бабалар ізімен экспедициясы өткен дәуірден сыр шертетін жерлерді аралап тың мағлұматтар жинады. Толығырақ экспедиция құрамындағы әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндайды. Кезінде Алтайдан Дунайға дейінгі атырапты жайлаған Бахадыр бабаларымыздың жүріп өткен жолымен бабалар ізімен экспедициясының сапарға шыққанына айдан асты. Бұл жолы аттың басын Қарашай Шеркеш республикасына бұрдық. Солтүстік Кавказ аумағындағы мына түрік жауынгерін ескерткіші 10-12 ғасырға жатады. Құнды жәдігердің табылуы Дешті Қыпшақ елінің осы жерде де өмір сүргенін айғақтап тұр. Оның жанында үлкен қала болған Мағаш қаласы, онда монастыр тұр. Басқа да енді археологиялық жұмыстар істелу керек оларда. Соған мен айтадым, егер біздің жас мамандар, жас ғалымдар барып зерттейтін болса, көп нәрсені табуға болады. Тау бөктеріндегі мына көне шіркеу де сол дәуірден бүгінге жеткен белгі. Тарихшылар қазіргі қарашайлар түрік қыпшақтарынан тарайтынын, осылайша олар біздің бабаларымызбен ағайын болғанын айтады. Все города большие Северного Кавказа были населены. Солтүстік Кавказдағы қалалардың бәрінде ол уақытта алан, скиф, сақ, қыпшақтарда өмір сүрген. Яғни түрк ұлттарының бәрі осы аумақта ортақ шаруашылықтарын жүргізген. Біздің Қарашай ұлтының қазіргі тілі Кодекс Куманикус кітабында жазылған тілге 80%-ға келеді. Бұл бәріміздің бір халық болғанымызды дәлелдеп тұр. Қарашай Шеркеш республикасында кубан казактарын жиі кездестіруге болады. Тарих беттерін парақтар болсақ, олардың аталары 10-шы ғасырларда біздің бабаларымызбен бірігіп, жұмыла жұдырық болып, маңғолдардың шапқыншылығына қарсы соғысқан. Ауылы аралас, қойы қоралас болғандықтан бір үйдің баласындай күн кешті. Ғалымдар казактардың тамыры түркілерден бастау алатынын айтады. Бабалар ізімен экспедициясы екі ұлттың жақындығын енді ғылыми түрде дәлелдеу үшін генетикалық сынама алды. С местным населением у нас... Жергілікті тұрғындармен татуымыз, жақсы араласамыз, қандай мейрам болмасын бірге тойлаймыз. Қарашай ұлты бір шетінен туысқанымыз, өйткені бәріміздің түбіміз түрік. Құтты қонақ келсе, қой егіз табады. Бабалар ізімен экспедициясы Қарашай ұлтының үйлену тойына дөп түсті. Алыстан ағайын келді деп, бауырлас ұлт төрге шығарды. Ән мен биден шашу шашып, дәстүрлерін дәріптеді. Қазақ пен Қарашайдың салтты сақтауында ұқсастықтар жетерлік. Жаңа түскен келіннің бетін ашу, құданың табағына құйрық бауыр салу, үлкеннің батасын алу секілді салттың бәрі біздікімен сәйкесіп жатыр. Кавказ Азиядан қаншалықты қашық болғанмен түркі әлеміне ортақ мәдени мұралар мұнда да жетерлік. Мәселен, қазақтарда жиі кездесетін мынадай қолды ер мен ағаш ер, сонымен қатар қымыз пісетін көбілі қарашайлардың бұрыннан бері тұрмыста қолданатын заттарына айналған. Қарашайлардың қазақтарға құрметі ерекше, өйткені өткен ғасырдың орта шенінде мәжбүрлі түрде қоныс аударғанда қазақ елі оларға сая болды. Бейбіт күндегі бірлігіміз ажырамасын деп бауырлас ел бабалар ізімен экспедициясын шығарып салды. Асқарбек Қазанғап, Хабар 24, Қарашай Шеркештен.